Сенат және мәжіліс депутаттарының кезекті жазғы демалысы аяқталды. Олар шілдеден бері еліміздің әр өңіріне іссапарға шығып, халықтың тыныс-тіршілігімен танысты. Қоғамды алаңдатқан сан қилы мәселелердің қайсысына халық қалаулылары құлақ түрді. Жаңа саяси маусымға әзірлік қандай? Тілшіміз Дана Алиеваның материалында. Мәжілістің 4 депутаты жазғы демалысының бір бөлігін казармада өткізді. Оқу-жаттығуға арналған әскери лагерлерге аттануына тұрғындардан келіп түскен арыздар түрткі болған. Депутаттар сапта жүріп шекара бекеттеріндегі цифрлық технологияның жоқтығы, еңбекақының төмендігі, әскерилердің тұрғын үймен қамтылмауы сынды бірқатар мәселелерді анықтады. Енді жаңа саяси маусымда ұлттық қауіпсіздік жүйесін жетілуге бағытталған жаңа заңнамалық бастамалар көтермек. Басты мәселе әрбір сарбаздың, әрбір офицердің проблемасын Астанаға жеткізу. Себебі көп жағдайда осындай қатардағы жауынгерлердің жаңағы проблемалары, жанайқайы, мұң мұқтажы естілмей қалады. Сол штабтан шықпай қалады. Сондықтан да біз жаңағы кейде тіпті офицерлердің өздерін шыға тұрыңыздаршы деп сарбаздармен жеке сөйлесеміз. Әлім жеттік бар ма, жоқ па деп. Жылы маусымда дайындықта назардан тыс қалған жоқ. Парламент сенатының депутаттары Серік Шайдаров пен Советбек Медебаев Жезқазған жылу электр орталығының жұмысымен танысты. Ондағы жабдықтардың 60% тозған. Салдары сол өткен маусымда бірнеше рет апаттық жағдай болды. Биылғы жылу маусымына да дайындық ақсап тұр. Қаражат жетіспейді дейді, жұмыскерлер жетіспейді дейді. Кішкене графиктан қалу байқалып отыр. Қазандықтың өзі қысқа, мысалы 6 қазандықпен кіреміз деп отыр. Өте аз резервте қазандық жоқ. Сондықтан бұл мәселені біз әлі үкімет деңгейінде көтереміз деп солай шештік. Әлеуметтік салада да шешімін жеделдетіп табуы тиіс мәселелер жетерлік. Әсіресе өңірлерде сумен қамту өткір. Тиімді пайдалану әдістері бекітілмеген. Білікті гидролог мамандар жоқтың қасы, ал инфрақұрылымдық жобаларды қаржыландыру ақсап тұр. Бұған Қарағанды облысына аралаған мәжіліс депутаты Айдарбек Қожаназаров көз жеткізді. Тәуелдікті шығу үшін біз тиімділікті үлкейту керекпіз. Оны қалай үлкейтеміз, егер де судың жартысы барлығы құма кетіп барады. Бірақ қыруар ақша бөлініп отыр оған. Миллиардтаған, 100 миллиардтаған, тек қана неден Евразиялық даму банкынан бір 100 миллиардтан астам ақша алынған. Оның нәтижесін бір көремей жатырмыз. Оны да ол басқа министрлік, ол экология министрлік пен инвестиция министрлігі. Соларға да үлкен сұрақ айтып депутаттық сауал жасағанбыз. Оқу жылы қарсаңында мектептердің әзірлігіне қатысты сұрақ көп. Мәселен, Теректі ауылының оқушылары біраз жылдан бері мәдениет үйінде жасақталған тар кабинетте оқып келеді. Ал жаңадан салына бастаған мектептің құрылысы 3 жылдан бері аяқталмады. Іссапармен өңірге барған депутаттар мәселені қойын дәптерлеріне түртіп алды. Жетіспей жатқан қаражатты мейлінше республикалық бюджеттен, егер табылып жатса жергілікті атқарушы билік органдарының бюджетінен, болмаса сыбайлас жемқорлықпен қайтарылған қордағы бюджетті есебінен бұл мектепке сол жетіспей тұрған қаражатты беруіміз қажет. Бұл күзде мәжілісте қаузалатын мәселелердің бірнешеуі ғана. Қағазға түскен жүздеген шағым ескерусіз қалмайды дейді халық қалаулылары. Берік Дүйсенбай, Дана Алиева, аймақ тілшілерінің көмегімен хабар.